Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәулік ақпараттық бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Гүлбаршын Аққатова. Бүгін облыстық жол полициясы басқармасында арыз шағым жәшігі орнатылды. Мекемеге мәселесімен келіп, келеңсіздікке тап болған сыбайлас жемқорлықтың куәсі болған тұрғын бұл жәшікке хат қалдыра алады. Тек арыз шағым емес, ұсыныс талап, тілектер де қабылданады. Сол қызметтердің наразылықтары болады халық жағынан. Сол наразылықты кемшіліктердің бәрін шешу үшін осы бүгінгі сол бекет ашылып атыр. Мынау басшыларымен осы жол полицияның сол шаруалардың бәрін өзімізше шешеміз деп ойлаймыз. Жәшікті орнатқан Нұр Отан партиясы, билік партиясы қылмысқа мүлдем төзбеушілікті қалыптастыру жөніндегі стоп қылмыс республикалық қоғамдық іс-шарасы негізінде құқық қорғау органдарында биыл партиялық бақылау бекеттерін ашуды көздеген. Әр партиялық бекетке жетекшілер және комиссия мүшелері бекітіледі. Арыз шағым жәшіктері апта сайын тексеріліп, хаттарға жол полициясы басқармасы басшылығымен бірлесе отырып жауап беріледі. Хабарымыз жалғастырамыз. Қаржы полициясы сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң жобасына азаматтардан ұсыныстар жинауды аяқтады. Жұмыс тобына 120 ұсыныс түскен. Аса қызығушылық тудырғандары мемлекеттік сатып алулар туралы заңнаманы жетілдіру, сыбайлас жемқорлыққа қатысты құқық бұзушылықтарды жасағандарға әкімшілік жауапкершіліктерді қатаңдату туралы ұсыныстар. Аталған бөлімге әрбір азаматтың өзінің ұсыныстарын көрсете отырып, хабарлама қалдыру мүмкіншілігі болды. Бөлімнің 9 күндік жұмысы барысында азаматтар мен үкіметтік емес ұйымдардан 120-дан астам ұсыныс келіп түсті. Оның үшеуі Ақтөбе облысының азаматтарынан. Олардың өзектілері жұмыс тобының талқылауынан кейін сыбайлас жемқорлық, құқық бұзушылық жасағаны үшін қылмыстық жауапкершілікті күшейту арқылы алдын алу, ескерту, жолын кесу және жазалау жүйесін жетілдіру бойынша Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілерге өзгертулер мен қосымшалар енгізу туралы заң жобасына енгізілді. Өзгелер жаңалықтар жөнінде бүгін қалада 40-тан аса орта мектеп оқушылары қатысқан жылы ұя экологиялық акциясы өтті. Тұңғыш президент атындағы саябақта ұйымдастырылған шарада жас ұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымының белсенділері қала тұрғындарына қоршаған орта тазалығын сақтауға үгіттеген парақшалар таратты. Жұлдыз Мерханова толықтырады. Түске таман қаладағы 40-тан аса орта мектептің 5-10 сынып оқушылары Тұңғыш президент атындағы орталық саябаққа жиналды. Жасыл сары киінген жас табиғат қорғаушылары музыка мен бидің көмегімен халықты тазалық пен тәртіпті сақтауға үндеді. Өздері дайындаған таза қала Ақтөбем деп аталған флешмоб ұйымдастырып аспанға шарларды ұшырды. Табиғатты тазарту үшін ең бірінші әрбір адам өзінің тұрған жерін тазалау керек. Табиғатты аялайық адамдар, табиғатты саялайық балалар. Адамзатты табиғатсыз күні жоқ, оны айтуға табиғатының тілі жоқ. Осындай қолда бар байлығымызды жоғалтып алмайық. Жылы ұя деген акция жүріп жатыр. Бұл балалардың табиғатты қорғауға, өз туған жерін аялап, әрбір жәндігі мен жануарына қорғаншылыққа алуға деген тәрбиелеуге баулиды. Бұл жерде бала тәрбиесі талбесіктен басталады. Ендеше осы қалалық білім бөлімімен оқушылар сарайының ұйымдастырушыларына көп алғысымызды айтамыз. Жастарымызды осындай тәрбиеге баулып жатқандарына біз әрдайым қолдаймыз, қоштаймыз, бірге боламыз. Жылы ұя экологиялық акциясын биыл 5-ші мәрте жасылан балалар мен жасөспірімдер ұйымдарының мүшелері ұйымдастырып отыр. Ұйымға 2000-ға тарта оқушы тіркелген. Әрбір жасландыққа үйінің ауласын, көшесін қоғамдық орындарда тазалық пен тәртіпті сақтау үйретіледі. Бұл жолғы акцияда оқушылар тырмамен қапшық ұстап саябақты тазаламады. Оның есесіне тұрғындарға қоршаған орта тазалығын сақтауға үгіттеген парақшалар таратты. Жұлдыз Мерханова, Марат Ағажанов, тәулік. Ақтөбенің мәдени өмірінде бүгін елеулі сәт. Өңірімізде дәстүрлі Жұбанов көктемі халықаралық фестивалі салтанатты түрде ашылды. Ғайза Жұбанов атындағы облыстық филармония сахнасында еліміздің түкпір-түкпірінен келген ұлт аспаптар ансамбльдері және Ресей, Уфадан барлығы 15 ұжым өнер көрсетуде. Халықаралық өнер додасының талаптары қандай? Тілшіміз Әлия Басқараева маңызды мәдени шараға куә болды. Музыка.
өлмейтұғын артына із қалдырған халқымыздың бір туар азаматы, саз әлеміне теңдесі жоқ қолтаңбасын қалдырған тұлға Ахмет Жұбановтың шығармашылығы кеңінен насихатталды. Ғазиза Жұбанов атындағы облыстық филармония залы көрермендерге лық толы. Автордың Абай, Төлеген Тоқтаров операсы, Құрманғазы туралы естелік маршы, Жезгейік симфониялық шығармасы, Көроғлы және тағы да басқа фортепианолық шығармалар орындалды. Өнерсүйер қауым үшін жұма нағыз жұмаққа айналды. Жұбанов көктемі 2013 халықаралық фестивалі осымен 8-ші жыл қатарынан дәстүрлі мейрам болып отыр ақтөбеліктер үшін. Биыл шараға Қорқыт ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің Дидар халықтық фольклорлық ансамблі алғаш қатысуда. Қазақ халқының музыка өнерін насихаттауда Ахмет Жұбановтың сіңірген еңбегі өте көп. Ол кісінің еңбектерін ешкім ұмытпау керек. Мысалға біздің ортаңғы жоғарғы өкілдер, музыка өкілдері былайша өзіміздің халықтар, қазақ халқы біліп жатыр ғой, енді ол бізден кейінгі жастарға насихаттауымыз керек. Сол бағытта біз әлде де болса көптеп жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Халықаралық өнер додасы талаптарының бірі Ахмет Жұбановтың бір шығармасын міндетті түрде орындау. Халық аспаптар ансамбльдері оған қосымша 7 шығарманы көпшілікке паш етуі керек. Ал қазылар алқасына Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Айгүл Үлкенбаева жетекшілік етуде. Башқұртстаннан келген өкіл айтып жатыр. Біздің Башқұртстанда тек қана бірақ коллектив бар, бірақ ұжым бар дейді, осындай оркестр дейді. Сіздерде көп екен дейді. Соған қызығып отырмын. Мысалы, бізде шынымен де республика бойынша көп облыс орталықтарында өздерінің осындай оркестрлері бар. Олардың көбісі академический деген жаңағы статустағы өте жоғары деңгейдегі ұжымдар бізде баршылық, Құдайға шүкір, қуанатын нәрсе сол. Башқұртстан халық әртісі Рамиль Шайзулин, елімізге еңбегі сіңген мәдениет қызметкері Қайырғали Қожамбаев, Қырғызстан халық әртісі Тентемеш Мұраталиев іріктейді жеңімпаздарды. Фестиваль аясында Уфа қаласынан Байқоңыр, Орал, Жаңаөзен, Талдықорған, Өскемен, Семейден келген шығармашылық ұжымдармен қатар жерлестеріміз де бақ сынауда. Екі күндік фестиваль жеңімпаздардың гала концертімен аяқталады. Әлия Басқараева, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ақтөбе сервис колледжінің соңғы курс студенттері бүгін дипломдық жұмыстарын қорғады. 5 минутсыз мамандардың қолынан шыққан дүниелерге кәсіпорын басшылары баға берді. Комиссия мүшелерін таң қалдырған туындылар қайсысы? Ақбаян Сұлтанмұратованың репортажында. Айдана Желеубаева Ақтөбе сервис колледжінің тігіншілік бөлімін бітіргелі отыр. Бойжеткен дипломдық жұмысқа балғар халқының ұлттық киімін тігіпті. Көйлектен бөлек кеудеше мен белдемшесін және орамалын зерлеп тігуге Айдананың 2 апта уақыты кеткен. Шебер қызының қолынан шыққан дүниелерге қазірдің өзінде сұраныс үлкен. Колледжде оқи жүріп, қаладағы тігін шеберханаларының бірінде жұмыс жасап жүр. Мұнымен шектеліп қалмақ емес, білімін жетілдіріп, модельер болу жоспарында бар. Өзім тіге алам, өткені қандай маған ұнасады, маған көйлектерім, бәрін өзім істей алам. Группаласым бар, бірге барамыз, оқимыз модельерге. Оренбургте бұйырса. Кәсіптік білім беретін колледждердің бір ерекшелігі бітіруші түлектер дипломдық жұмыстарын өндірістік тәжірибеден өткен кәсіпорында қорғайды. Ақтөбе сервис колледжі бірнеше жылдан бері қаладағы қонақ үй, мейрамхана кешендерінің бірімен және жеке кәсіпкер Рафик Тазденовпен әлеуметтік серіктестік орнатқан. Бүгін 19 қыз тігін цехында өздері тіккен жұмыстарымен таныстырды. 23 аспаз кондитер комиссия мүшелерінің назарына жеке мәзірлері бойынша әзірленген салқын және жеңіл тағамдарын ұсынды. Яғни оның дайындау технологиясын айтатын болсақ, сиыр етін пісіріп, тілді пісіріп, суытып, оны сапанжа тәрізді тураймыз. Сосын оны турап болғаннан кейін лимон сөлімен, шемішкі орехімен, және де салат жапырағымен әшекелеп ұсынуға болады. Кәсіби білім жетілдіру жүйесіндегі жаңашылдық 7 жылдан бері кәсіптік колледж студенттеріне кәсіби біліктілікті әлеуметтік серіктестер береді. Дипломдық жұмысын қорғамас бұрын түлектер теориялық тестілеуден өтеді. Екінші сатысы бүгінгі шығармашылық емтихан. Жақын арада осы 2013 жылға арналған осы оқу орны Ақтөбе бизнес колледж және біздің қоғамның арасында 3 шақты келісімшарт отырды. Яғни әлеуметтік серіктестік барлық практикалық оқудың практикалық жағын және біздің кәсіптік даярлықтың деңгейін бағалаудың екінші практикалық кезеңін өзінің базасында өткізуге. Колледждің түлектерінің арасында өндірістік тәжірибеден өткен кәсіпорында жұмысқа орналасатындар жетерлік. Қазір бір топ студент Астанада халықаралық шеберлер байқауында бақтарын сынап жатыр. Ақбаян Сұлтанмұратова, Александр Людиновсков, Тәулік. Бүгін Таңсәріде 250-ден астам студент Қобыланды Батыр атындағы орталық стадионға келді. Осыншама жастар би денсаулық үшін атты арнайы флешмобқа жиналған. Мұндай акция Ақтөбеде алғаш рет өткізіліп отыр.
Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қолдауымен өткізіліп отырған бұл шараға қаламыздың 5 колледж атсалысты. Араларында қарапайым қала тұрғындары да бар. Жиналғандар алаңды ән салып, көңілді билермен көпшіліктің көңілін көтерді. Адам денсаулығын сақтау үшін, адам денсаулығын сақтау үшін спортпен айналысу керек, зиянды әрекетке аулақ болу керек, шылым шекпей сондай әрекетке аулақ болу керек. Ең бірінші байлық денсаулық болғаннан кейін денсаулықтың маңызы өте зор. Акцияның негізгі мақсаты жасөспірімдер арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру мен өскелең ұрпақты өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауға бейімдеу. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мамандары мұндай көңілді кездесулердің басқа да маңызды тұстарының бар екенін айтады. Бүгінгідей флешмоб жастардың көңіл күйін көтеріп қана қоймай, оларды өмірдің қиын жағдайларымен күресуге де көмектеседі. Здоровье народа, богатство государства. Халықтың денсаулығы еліміздің басты байлығы. Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеген дұрыс. Медицинадағы мұндай алдын алу шаралары ұлт денсаулығының негізгі кепілі. Мұны елбасымыз өз жолдауында да баса айтқан болатын. Бүгінгі жиналғандардың барлығында салауатты өмір салтын ұстануға шақырамыз. Алаңға келген ақтөбеліктердің жас ерекшеліктерде әртүрлі. Флешмобтың басты мақсаты да осы. Жастар мен ересектерді жас ерекшеліктеріне қарамай біріктіру. Шара барысында облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қызметкерлері де қарап қалмады. Олар жиналғандарға дұрыс тамақтану мен дене қозғалысы маңызы жөнінде бірқатар ақпараттар берді. Қуанышбек Серікжан, Алексей Уразов, Тәулік. Бүгінге осы назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.